Европа мен Америкада энергия қуатына қажеттілік тез өседі. Бірақ олар оны көмір арқылы өндіретін. Осы уақытта бүкіл әлемде мұнайға деген қызығушылық артып, сұраныс көбейіп келе жатқан уақыт еді. Алдымен Кеңес одағында, содан кейін Европа мен Америкада кішігірім мұнай ұңғымалары пайда болады. Америка әлемдегі ең үлкен мұнай өндірушіге айнала бастайды. Олар шам жарықтарын көмірге қарағанда мұнай әлде қайда жеңіл және тиімді екенін түсінеді. 20 ғасырдың басында мұнайға деген сұраныс көлік құралдарына, кеме, ұшақ құралдарының қажеттілігіне байланысты сұраныс артып келеді. Дүние жүзінде мұнай кен орындары көптеп ашылуда, соның ішінде Венесуэлада әлемдегі екінші мұнай өндіруші елге айналуда. Таяу шығыс елдері Ұлыбританияның бақылауында болғандықтан Британия мұнай кен орындарын жаулап алуда. Бірақ одан түскен пайдасының бір бөлігін жергілікті халықтарға төлеуде. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін мұнайға деген сұраныс әлем бойынша күрт өсті, және бұл халықаралық проблемаларға айналды. Соғыстан кейін Америка құрама штаты Сауд Арабиясының мұнайына қол жеткізу үшін келісімге қол қояды. Келісімде тағы Америка Сауд Арабияның қауіпсіздігінің кепілі болды. Сауд Арабия мұнайдың табысының тек 50%-на қол жеткізе алатындығы туралы келісім бар, ал ағылшындарының Иран компаниясымен келіссөздер тоқтап қалды. Осыдан кейін Иран премьер-министрі елдің мұнайын елдің меншігіне алады. Бірақ Иранның бұл әрекетін ұнатпаған Америка мен Британия елдің ішкі саясатына араласып жасырын түрде мемлекеттік төңкеріс ұйымдастырады. Осы уақыттары Кеңес одағында Батыс Сібірде мұнай кен орындарының ашылуы елдің оны инвестициялауына әсер етеді. Мұнай көп және арзан болғандықтан көмірді нарықтан ысырып тастайды. Бірақ мұнайдың бағасы бар болғаны барреліне $3 аспайды. Одан кейін негізгі мұнай жеткізуші Арабия, Иран, Ирак, Венесуэла елдері көбірек пайда табу үшін бірігуге шешім қабылдады. Енді олар ОПЕК ұйымын құрады. Яғни мұнай экспорттаушы елдер. Олар бірігіп мұнай бағасын көтеріп, бір тұтас мұнай саясатын қалыптастырғысы келді. Болашақта бұл ұйымға басқа елдер де қосыла бастады. Америка мұнайды өндіруде максималды деңгейге жетеді. Израиль мен Палестина, Сирия, араб мемлекеттері арасындағы қиямет қайым соғысынан кейін ОПЕК алғаш рет мұнайды саяси қару ретінде қолданды. ОПЕК Израильдің одақтастарына мұнайды экспорттауды шектейді. Оның құнын арттыру үшін мұнай өндірісі де төмендеп жатыр. Бұл қара алтынға тәуелді елдердің алғашқы мұнай дағдарысы. Кеңес одағы әлемдегі ең ірі мұнай өндірушісіне айналуда. Ал Американың Аляска аралында жаңадан ірі мұнай өндіретін компаниялар ашылуда. Иранда революция болып шах режимі құлатылады. Оның орнына батысқа қарсы ислам мемлекеті құрылады. Жаңа басшылық елдегі мұнай өндірісін төмендетіп, әлемде екінші мұнай дағдарысы пайда болды. Осы оқиғадан кейін Иран-Ирак шиеленістері күшейіп 8 жылдық соғысқа алып келеді. Соғыс нәтижесінде Ирак әлсірейді. Және де оның Иранның Сауд Арабиясы мен Кувейтке қарызы бар болатын. Өз кезегінде Сауд Арабиясы мұнай өндіру бойынша көшбасшылығын қалпына келтіргісі келеді. Осы уақыттарда әлемде үлкен өзгеріс орын алып, Кеңес одағы ыдырап, Қазақстан бөлек тәуелсіз елге айналады. Ресей үшін мұнай бағасы төмен және оны теңізде өндіру тиімсіз болғандықтан әлемдегі мұнай компаниялары қиын жағдайға тап болады. 1998 жылы олар біріге бастайды. 6 алып мұнай компаниясы дүниеге келді. Олар әлемдегі ең бай және ең ықпалды компанияларға айналады. Америка әскерлері таяу шығысқа кіріп жатқаны ислам елдерін қатты алаңдата бастайды, және олар Израильдің өз аумағында болуын қаламайды. Ал екінші жағынан ислам елдері Ирак пен Иранға қарсы санкцияларды тым қатал деп санайды. Америка 2001 жылы үлкен террорлық шабуылға ұшырады. Бұл Американы алаңдатушылығын туғызады. Осы жағдайдан кейін Америка Сауд Арабияға тәуелділігін азайтып, жаңа көздер іздеуде. Гвинея шығанағында ірі кен орындары ашылғаннан кейін Африкада мұнай өндіру артып келеді. Америка Иракта жаппай қыратын қару бар деген сылтаумен басып кіреді. Бірнеше жылдан кейін бұл елдің мұнайы халықаралық нарыққа қайта оралады. Өз кезегінде Иран өз мұнайын Қытай мен Үндістанға сатқысы келеді. 2008 жылы мұнай бағасы $150 жеткен соң, әлемдегі қаржылық дағдарыс мұнай құнының күрт төмендеуіне әкеліп соқтырады. Бірнеше жылдан бері Венесуэланың әлемдегі ең ірі мұнай қоры бар екені және оның қоры Сауд Арабиясының қорынан көп екені анықталды.
2005 жылы мұнай өндіру тым көп болғандықтан қоршаған ортаға көп залал келтіреді. Ең көп мұнай Нигерия аралында төгіледі екен. Сол үшін бұл арал ең қауіпті аймақтар болуы да мүмкін. 2017 жылы Сауд Арабиясы қаржылық тапшылыққа тап болады. ОПЕК ұйымы басқа да мұнай өндіруші елдерге жүгінеді. Ол елдердің ішінде Қазақстан да бар. Қазақстан әлемдегі ең ірі 10 мұнай өндіруші елдердің ішіне кіреді. Әлемдегі 3-ші орындағы мұнай қоры бар Иран Американың санкциясына ілінді. Санкция мақсаты мұнай саудасын тұншықтыру еді.